adamzat balası örkünyet bilgine kötörülgün sayın öz körün öz kazat. Bölünüp bölünüp şeke ılt bol bir-birimine kırık sumi gire jatkan ılt kazak. Bu orska bodan bolgan sananın sarkınşağından kutulmağan buğum. Onun da buralan soğpaqtı koğamda tırşılık keşip kateleşpeu. Menin kateleşpeuim özgünü bulay koygonda mümkün emes. Kulbek Ergöbek, edebiyat zerttevşisi, filologiya ğılımdarının doktoru, Jan Jıluı, Meyrim Şuağı, Sabit Muqanov, Bayan Ğumır, Jaqsıdan Qalğan Söz, Ötebay Turmanjanov, 20-шы ғасыр басындағы қазақ әдебиеті секілді бір қатар оқулық сын зерттеу еңбегінің авторы. Адасқандар ақиқаты, Сібір сабақтары деректі повестерін жазып, орыс ертегілерін, молдаван жазушыларының шығармаларын қазақ тіліне аударған сыншы ғалымның Арыстар мен Ағыстар деп аталатын 6 томдық шығармалар жинағы жарық көрген. Адамзат қателігі. Өзі жаратылыстың түбіне жетіп тексеріп біткен адам бәнде жоқ. Бірақ адам атамы хауанадан жаралғанбыз ғой. Бәріміздің тегіміз аңыз әпсанаға қарағанда сол. О кісілердің жұмақта жайнап жүріп, ешқандай уайым қайғысыз, сол жұмақтан күнә жасаған үшін, нәпсі үшін, ана өсіп тұрған бидайды жеп қойып, содан бүкіл процесс басталып келіп, жұмақ ластанбау үшін жер бетіне пәни жалғанға қуып жіберген ғой Алла Тағала. Енді осының өзі жатқан философия. Былай алғаш қауымдық құрылысты алып қарасаңыз, адамдар өмірін сақтап қалу үшін қимылдаған, өмір сүру үшін ішіп жеген, былайша айтқанда. Ал осы кәдімгі табиғи тіршілік үшін күрес, өмір үшін ішіп жеу күресі күндердің күнінде өркендей келе ішіп жеу үшін өмір сүру күресіне айналып кеткен. Адамзаттың басты қателігі осы. Ол бір жағы өркениет қателігі болып саналады. Лев Толстойдың айтатыны бар емес па? Адамзат баласы өркениет биігіне көтерілген сайын өз көрін өз қазады деген. Ол не деген сөз? Адам баласында қанағат қалмайды. Кедей бай болсам, бай құдай болсам дейді деген оған бар. Содан осы процесс бастала берген, кете берген. Енді біреу сәл 1 килограмм бидай артық, біреуден 1 қап бидай артық, сөйтіп кете береді. Осы келеді де адамдардың арасындағы теңсіздік туғырайды. Сосын адамдардың бір-бірімен бөлісе алмай өздері қырқысуы басталады. Бөліс өмір үшін күрестің әрекетіне айналып кетеді. Енді осы жеке адамдардан бүгінде жеке мемлекеттердің қанағатсыз бөлісіне айналып кетті. Әрбір жүз жылда дүние ғаламдағы елдерді алпауыт мемлекеттер қайта бөліске салғысы келіп отырады. Көрдің ба? Ал болмаса жеке адамдардың қанағатсыздығы жеке мемлекеттердің қанағатсыздығына ұласқан. Бүгінде мемлекеттің өзі жеке алпауыттардың жеке қанағатсыз адам баласының қанағатсыз сезімінің тегершігі механизмі ғана. Көрдің ба? Сонда мына заманда қазір жеке мемлекет ұлттық мемлекет ретінде дүние ғаламмен есептеспей, олармен айлаға арбаға барып өзін сақтап қалғанмаса,
Çünkü ulut müdesimin ömür sürüğü mümkündüğü kalmağın kadar. İş kanday memlekettin. Benim mesele sonunda. Sonunda adamzat balasının kateliği ömür sürüp, ömür sürüğü için işip jöğüden, işip jöğü için ömür sürüğü aynalıp etken kanağatsızlık. Kanağatsızlık. Ulut kateliği. Ұлттын қалыптасуы дегенің бір қарасаң оң аяқ процесс. Белгілі бір қауымнан күш қуатым ол, айналасына ықпалым ол, бір-екі адам бір кетті, бір тайпаны алып, лай көшіп шығып кетеді. Мысалы, Алтын Ордада өзбек ханның қарамағынан алдымен өзбектің 2-3 тайпасының шығып кетуі, сосын кейін Керей мен Жәнібек бастап, кейін қазақ деген халықты құраған тайпаны бөлініп шығып кетуі. Оған енді тарихшыларымыз айтады, ислам дінін өзбек ханның Алтын Ордаға идеологиялық басты дін ретінде кіргізуі себеп болды деп. Қалай болғанда да өзі бір отбасынан 10 бала болатын болса, өз қолы өз аузына жеткеннен кейін Еш алып бөлініп бөтеді, болмаса ұрыс керіспен бөлініп бөтеді, әр қайсы әйел алғасын, болмаса қыздар тұрмысқа шыққаннан кейін. Ұлттың пайда болуы осындай майда нәрседен басталған өз. Ал содан кейін ұлттық мемлекеттер пайда болып, ол әбден гүлдегеннен кейін қайтадан күйреуменен бітіп отырған. Мейлі ар жағында Атилла қорған, Ұлы Түркті қағанатты алып болмаса, берідегі 5-8 ғасырдағы Түрк қағанатын алып, ол дүние ғаламды жаулаған. Тіпті қазіргі Алмания дейміз, Германия. Германияның өз мемлекет қылған Атилла. Былай қарап отырсаң. Одан кейінгі ұйғыр қағанаты, қарлық қағанаты, Алтын Орда, Құдай ау, мына шетелдің Ибн Баттута бар, басқа бар. Шетелдің көне араб жазбаларын оқысаңыз, көне Қытай жиһангездерін болмаса, мынау Италия жиһангездерінің жазбаларын оқып барасаң, Алтын Орданың жеткен өркениетіне біз бүгін әлі жеткен жоқпыз. Масон айтады, Алтын Ордада мыңдаған қала болған деп. Шынында да Алтын Орданың кезінде отырардың өзінде отырар төбе ол негізгі Алтын Орданың ең үлкен қаласының бірі. Ал оның айналасында 33 қала бар ғой. 33 төбе топыраққа малшынып жатыр қазір. Міне көрдіңіз ба? Сондықтан қазақ ұлтының пайда болуы әріде. Ол былайша айтқанда қазақ мемлекеті құрылғанға дейін тіпті Алтын Орданың құрамынан да бұрын түрік қағанаты құрамынан бері қарай қазақ ұлты бар деп қарауымыз керек. Бірақ қазақ ұлты сорына қарай, бағына қарай емес. Бағына қарай үлкен империяға айналып, гүлдеп, сосын кейін рушылдық, жанжалгершілік, тағы да сол, жаңағы менің бәсім өзгеден артық болсын деген ұжымшылдық, пиғылдың бұзылуы, қанағатсыздық, осының бәрінен келіп, ең ақыры Шыңғыс ханның бәрі кешеге дейін билеп келген Шыңғыс хан ұрпағы ғой. Сол айналып келгенде бір әке бір шешеден туған, болмаса бір ата бір енеден өніп өскен ұрпақ не бірінші буыннан не болмаса үшінші буыннан бөлініп жеке ұлт болып бір бірімен қырқысумен келе жатқан ұлт бұл қазақ халқының қазақ ұлтының басты кемшілігі, басты қателігі. Бірігуге ұмтылушылық емес. Бөлінушілікке жанталас ұмтылушылық. Мұның өзі айналып келгенде, ұлы империяға айналған, ішінде осы қазақ ұлты болған, ата-бабалардың бүкіл трагедиясына айналған. Соңғы бір өзіне өзі ие болынмай қалған сәтіміз сол Алтын Орданың кезі.
болмаса Қазар мемлекеті, ол да біздің енді арғы бабаларымыздың мемлекеті ғой. Каспий теңізі Қазар теңізі деп аталды. Сонда тұтас мемлекет жоқ қой қазір. Кавказда Құмық пен Авар сол Қазар мемлекетінің ұрпағы қалған қалдығы болып есептеледі. Ал Қазарлар Ауғанстанға ауып кеткен. Ынтымақтың жоқтығынан дін араласқан, сосын ұрушылдық тағы да еген кезде. Ал ұрушылдықты мына қазақ 20-шы ғасыр басында ел болам деген ұмтылыспенен ұлы Абайдың рухында Алашорда айналасына бірігіп осы қазақтар, қазақтың зиялылары онда да тұтас ұлт емес, ұлтшылдық биікке жетіп еді. Керек болатын болса, Мағжан секілді саңлақтары, озық ойлы перзенттері түркшілдық биікке де жетіп еді. Бұлар біз өтетін етаптар ғой бұлай айтқанда. Ұрушылдық, одан кейін ұлтшылдық, одан кейін түркшілдік, одан кейін мүмкін мұсылманшылық болатын шығар. Адамзаттық өркениетке жетудің осы баспалдақтары. Кейде мұны айналып өтіп кетеміз деп жатамыз. Бірақ кеше Совет үкіметінің кезінде феодализмнен социализмді аттап өтіп, біратла коммунизмге бір топ ете қалдық, бар қателігіміз сол дедік. Бодан болдық, масқара болдық. Әйтеуір тарихтың өзі құтқарды. Біз өзіміз құтылған жоқпыз одан. Тарихтың өзі құтқарды. Бүгін біз рушылдықты ұмытып, ұлтшылдықты меңгеріп, о бабадан балаға дейін. Енді бәлкім түркшілдік, ең болмаса түркшілдік биікке көтерілгенде, онда біз 20-шы ғасыр басындағы жағдайға келген болар едік. Бізде тәуелсіз ел болғанымызға 30 жыл болуға айналып, әлі сол рушылдық. Бүгінгі тәуелсіз қазақ мемлекетінде түбіне жететін, тұқымын тұздай құртама деп мен өз басым қорғатыным, осы рушылдықтан не билігіміз, не қарапайым халқымыз кәдімгі таным биігіне қарабасыған, мына сананың өсуі деген мәселелеріңіз осыған жетпей қор болып отырмыз қазір. Шындығында кемелденген ұлт мұның бәрінен өтіп кету керек та, ол мемлекет құраушылыққа айналу керек. Ал мемлекет гүлдеген кезде ол ұлттың мәдениеті егер адамзаттық құндылыққа үлес қоса алатын ұлт қана, сол шын мәніндегі мәдениетті ұлт, рухани өте ізгі ұлт сол болып есептеледі. Әл-Фарабидің әлгі қайырымды қала тұрғындарының көзқарасы, ізгі қаланың тұрғындарының көзқарасы деп те жатамыз. Оның айтып отырғаны қала емес ол. Ол қоғам, ізгілікті қоғам құру. Қазақ ұлтының басты кемшілігі не ұлттық биікке көтерілмей, не түркшілдік биікке көтерілмей, не мұсылманшылық биікке көтерілмей, әлі күнгі рушылдық шылауына шырмалып жатуы. Ұлтты сақтап қалған рушылдық деп айтып жатады біздің тарихшыларымыз. Мен өз басым ба соған қосылмайым. Ол руда тұрған түр жоқ. Рушылдықты қоздырып, оны сол руды басқа руларымен жауластырып, ұрыстырып, керістіріп, айналып келген кезде мына қоғам жарымжан етіп, қоғамды қараңғы етіп басып ұстап отыратын бұл биліктің бұрын енді Россияға қарадық, Россияның баданы болдық. Сол кезден қалған механизм бұрыннан, біріншіден ылғи бөлінумен келе жатқан, сол себепті рулық санадан ажырап болмаған бұл біздің тұтас ұлтымыздың трагедиясы.
Басты қателігіміз бізді рушылдыққа салып қойып, төбемізден бүйтеп ұстап отырып, өздерін басқарып, кәдімгі майлы шелпекке ие болып отыруы. Енді былайша айтқанда, баяғы феодализм кезінде әрден алып қараған кезде халық патша халыққа зорлық зомбылық жасап атады. Халық қырылып қалып жатады. Онда ішкі шаруашылық халық зарлап сақта ғодай патшаны деп шіркеуге барып ән салып атады. Мысалы орыстарда. Бұрын солай болып келді ғой. А ендігі қоғамда ол басқаша болу керек еді. Бұл біз тәуелсіздігіміздің қадір қасиетінде дұрыс білмедік па деп ойлайым кейде. Бірақ басты қазақ ұлтының басты қателігі рулық санадан, рушылдық пиғылдан арылмауы. Біздің қателік. Өзі біздің қоғам дегенде мен алдымдағы бір 10-15 жыл бізден үлкен азаматтарды өзіме қосып, соңындағы 10-15 жыл кіші азаматтарды алып, бәрін бір буын деп есептеймін. Бұл бір буын, былай жатқанда, Россияның бодандығынан Құдай құтқарған, соған куә болып бақытты сезінген ұрпақ. Содан кейін бұл орысқа бодан болған сананың сарқыншағынан құтылмаған бүгін бұл. Сол себепті де тәуелсіздіктен кейін де өзінің тәуелсіздігін баянды ете алмай отырған. Қаншама өзінің байлығын халқына жұмсай алмай отқан. Ең болмаса сыртқа сатқан күннің өзінде де осы халықтың игілігіне айналдыра алмай отырған буын біз деп есептеймін. Осы тұрғыдан алған кезде біздің айтып отырмын ғой, 10-15 жас үлкен менен 10-15 жасы кіші осы аралықты алып қараған кезде бұл тұтастай бір өтпелі кезеңге тап болған Қытайдың философы айтады екен, егер халықты қарғыс атсын десең, оның зиялылары осындай омалы төкпелі заманға тап болсын деп тіледіп. Сол сияқты біз өтпелі кезеңде халықтан алғыс алу орнына қарғыс алып өмірден өтіп кетіп бара жатқан халықпыз ба деп ойлаймын. Әлі күнгі біз социалистік, болмаса коммунистік билеу механизмінен арылған жоқпыз. Шынына келген кезде халық мемлекетке қызмет етпеу керек. Мемлекет халыққа қызмет етпеу керек. Әлі күнге дейін билік осы халық, әрине халықтың қамы деп айтып жатады, басқа қылады. Бірақ өздерін халықты басқарушы, халықты билеуші тұлға ретінде, институт ретінде сезінеді. Осыдан арылмай халық бақытқа жетпейді. Ашындығында тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап мемлекет тұтас билік халыққа қызмет еткенде біз халықтық парламент мемлекет болғанда онда біз біраз жерге кетіп қалатын едік. Өркениеттің бірнеше өркешіне қол жеткізген болар едік. Біздің айналамыздың, айтып отырмын ғой, маған дейінгі 10-15 жас үлкен буынды, өзімнен кейінгі 10-15 жас
кіші буынды қосып алып осының бәрін бір буын деп есептегенде біздің айналамыздың, біздің қоғамның басты қателігі осы. Өзі адам баласы қателіктен тұрады. Бірақ сол қателікті не айналасы айтқанда мойындап жөндесе, ол қателік сенің пайдаңа шығады. Не болмаса, өзіңді өзің талдап, орыстың философы Бердяевтің философиялық мемуарының аты самопознание. Өзіңді өзің тану. Өзіңді өзің тани алсаң, сенен үлкен кісі жоқ. Өзіңді өзің тани алсаң, сенің қателігің әрдайым жетістікке шығып отырады. Сенің жамандығың жақсылыққа айналып отырады. Олай болмаған жерде дүниенің бәрі бос. Дүниенің бәрі бос. Қазақ айтады. Жауды жеңген жарты батыр дейді. Қарыш? Енді біз топ басып қалмақты жеңдік дейміз, мақтанамыз. Құдай-ау осы тәуелсіздік алғалы мақтан. Бірақ ол мақтандардан халыққа бір түйір пайда болып атқан жоқ. Сол халықтың айтқаны. Жауды жеңген жарты батыр дейді. Біз негізі жауларымызды әр кезеңде жеңіп отырған халықпыз. Бірақ жауды жеңген жарты батыр, өзін жеңген шын батыр дейді. Біз өзімізді өзіміз жеңе алмай келе жатырмыз. Билігіңді айт, өзіңді айт, болмаса халықты локомотив болып алға сүйреуге тиісті зиялы қауымыңды айт. Осының бәрі өзін жеңе алмай өзінің қателігінің құрбандығына айналып келе жатыр. Мен де осы қоғамның бір пендесі қарапайым. Менің де қателігім толып жатыр. Бірақ мынау көркем таным бар. Көркем шығармашылық, жазушылық, ақындық деген сияқты. Сосын кейін көбіне логикаға сүйенетін сыншылдық таным бар. Сыншылдық, философиялық дегендей. Менің мамандығым сыншылық. Ғалым ретінде де сыншымын, сыншы ретінде де сыншымын. Сондықтан менің өзгеден бір артықшылығым, өзімнің қателігімді өзге айтса да жөндейм. Өзім танып біліп, соған ой өрісім жетсе де жөндеуге тырысам. Өйткені сыншылдық деген әділдік. Өзің өзің әділ бола алмасаң, онда сен мына қоғамыңа, айналаңа, кәсібіңе, тіпті өзің әке шешеңе, өзің бала шағаңа ешқайсысына да сен адал бола алмайсың. Сондықтан мен өз қателігімді санамалап отырмай ақ қояйын. Тұла бойым тұнған қателік болудан мүмкін. Бірақ мен өзімді айналамен салыстырмалы метод деген метод бар ғой. Өзім замандастарыммен, дос-жарларыммен салыстырып қарап, мен өз қателігімді мүмкіндігінше жеңе алып, содан да қанағатты қағанатқа айналдырып, тіршілік кешіп жатқан азаматпын деп есептеймін. Ал өзім танымаған, айналам көрсетіп бере алмаған қателік, ол енді осы тәніммен бірге, жаныммен бірге о дүниеге кетер, кейінгі ұрпақ айтар. Егер кейінгі ұрпақ елейтін, ескеретін тұлғаға айналсақ, арман не? Өйткені мынандай бұралаң соқпақты қоғамда тіршілік кешіп, қателеспеу, менің қателеспеуім өзгені былай қойғанда мүмкін емес. Менің жауабым осы айналады.